Сәлем, достар! Мен бүгін сіздермен Пиндуодуо сайтынан алған тауарларға распаковка жасайтын боламын. Каналға тіркеліп, лайк баса отырыңыздар. Әрбір товардың салмағы, бағасын барлығын атап өтетін боламын. Бұл менде қол сағат, бағасы 3893 теңге. 100% оригинал товар, сол себепті сапасы өте жақсы келді. Әдемі, таққанға ыңғайлы. Екінші, бұл менде ерлерге арналған кроссовка. Бағасы 10 335 теңге, салмағы қорапшасымен бірге есептегенде 974 граммға шықты. Бұл оригинал товар болғандықтан сапасы жақсы келді, иісі жоқ. Ваннаға арналған этажерка, ваннаның заттары немесе косметикаларыңызды қоюға болады. Бағасы 1432 теңге. Салмағы 1 килограммдай болады. Ұзындығы 36,5 сантиметр. Ерекше, өте әдемі зат. Бұл подарок, сыйлыққа арналған ойыншық, кішкене қонжықтар. Біреуінің бағасы упаковкасымен бірге есептеген кезде 196 теңге. Кез келген іс-шара, мереке кезінде бонбоньерка ретінде ұсынуға болады. Бұл да менде тағы бір бонбоньерканың түрі. 5 штугі барлығы 1014 теңгеге шықты. Өте әдемі, ерекше, тойларда тойбастар ретінде қолдансаңыздар болады. Ойыншықтары ерекше, сәндегіштері бар. Бұл штатив, өзінің арнайы лампасы бар. Басқарылатын кнопкасы арқылы жарықтары өзгеріп тұрады, жарық режимдері. Бағасы 2132 теңге. Ұзындығы 1,8 метр. Ұзындықтарын реттеуге болады. Лампасы ауыстырылады және де жеке қолдануға болады. Бұл кішкентай қыз балаларға арналған повязка, бағасы 383 теңге. Бас размері, яғни бастың көлемі 38 сантиметрден 52 сантиметрге дейін дәл келеді. Жалпы 1 жастан 3 жасқа дейінгі кішкентай қыз балалардың басына тағуға арналған. Бұл менде тағы да кішкентай балаларға арналған гольф носки, бағасы 283 теңге. Сапасы өте жақсы, жіптері барлығы сапалы. Мен алғаным М размер, бұл 1 мен 3 жас аралығындағы қыз балаларға келеді. Бұл таразы, бағасы 747 теңге, салмағы 350 граммдай ғана болады. 100% оригинал, сол себепті сапалы, дәл көрсетеді салмақты. Жалпы 0,1 граммнан 10 килограммға дейін заттарды өлшеуге арналған. Сондай асханада да қолдануға болады. Бұл менде вареники, пельмен қатыруға арналған контейнер, бағасы 1092 теңге. Мен екеу заказ бердім, біреуі төрт полкадан. Пластмасса, сапасы жақсы, иісі жоқ. Ас үйде қолданылатын пайдалы заттардың бірі. Бұл қыз балаларға арналған жемпір күртеше, бағасы 1943 теңге. Тоқымасы жақсы, өте нәзік. 80 размер алғанмын, тура келді размері. Салмағы небәрі 100-150 граммдай ғана болады. Кішкентай балаларға арналған горшок. Сайттың бағасы 1339 теңге. Жалпы, Каспи магазинде қарасаңыздар, мұндай горшоктар 7,5-8 мың теңге айналасында болады. Салмағы да өте ауыр емес, шамамен 500-550 граммдай болады.